Abdurrahman bin Avf деген сахаба болды. Ол сахаба не істеді? Тарихын қарасаңыз, бір неше рет дүниесінің барлығын беріп жіберген. Нөлден бастаған. Бірақ бай болып кете береді ол кісі. Бәрін беріп жіберіп, бай болып кете береді. Тасты бүйтіп көтерсем, астына алтын шығатын сияқты деді. Не жұмыс істесем, пайда таба беремін деп отырды. Пайғамбарымыз өмірден өткеннен кейін ашаршылық болды, біраз уақыттан кейін Меккеде. Сол кезде адамдар жейтін тамақ таппай жатты. Ол жақтың жерлері құм болғасын шыға бермейді, сырттан келеді бәрі, Шам қалаларынан келеді дәнді ақылдың бәрі. Бүкіл адам шулақ кетті бір уақытта, жүгірді барлығы. Әй, не болып отыр деп Айша анамыз сұраған еді. Абдурахман бин Ауф деген сахаба 100 түйемен келатыр деді. 100 түйе, 100 құл ұстап алған әрқайсысын, бүкілінің үстінде толған жейтін осы дән дақылдың бәрін әкеліп жатыр деді. Ойлап көресіз, ашаршылық кезде келіп жатыр. Жейтін нан жоқ кезде. Бүкіл адам жүгіріп шықты алдынан, ақшаларын ұстап алып, қалаған неңді берейін маған сат депті. Сөзі Айша анамыз деді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтқан еді. Осы Абдурахман бин Ауф сахабаның жәннатқа еңбектеп кіріп бара жатқанын көрдім деген еді деді. Осы кісі екен ғой деді. Сонда осы сөз бірінші жетіп барды ол кісіге. Ей, сен Абдурахман бин Ауф пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам сені жөндейсіз айтқан екен. Сен жәннатқа кіреді екенсің машалла, бірақ еңбектеп кіреді екенсің деді де. А деді де, тоқтаңдар деді. Ештеңе сатылмады. Барды да сұрады Айша анамыздан. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам мен жөнді айтқан ба еді деді. Иә деді. Ондай болса мынаның бәрін сізге табыстайын, мына халыққа бөліп беріңіз деді. Садақа қылып жіберді. Ешнәрсе керек емес деді. Неге мен жәннатқа тік тұрып кірмеске өз аяғыммен деді. Не үшін мен еңбектеп кіруім керек екен? Мен тік тұрып кірмеймін ба оны жәннатқа ақыры кіретін болсам? Ондай болса мына дүниенің бәрін бердім деді де, құлдарымен қосып бәрін тастап кетті. Мынаның бәрін халыққа беріңіз онда деді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бір ауыз сөзі де. Не деген махаббат? Жәннатқа кіресің де, кіреді екен ба, альхамдулилла деп қоя салған жоқ та. Неге тұрып кірмеске деді, ары қарай кетіп жатыр да енді. Көресіз ба? 10 сахабаны айтты. Сен 10 жәннатсыңдар деді. Аллах тағала сендерге риза болды. Алдыңғы да, кейінгі де күнәларыңды кешірсіңдер, бұл жәннатсыңдар деді. 10-ын айтты, атап тұрып. Көз алдында айтты да. Ол 10-ын естеді. Онымен тоқта, біз бұл жәннат екенбіз ғой, оны деп қоя салған жоқ та олар. Бұрыннан арта түсті олардың несі енді құлшылықтары да. Бұрын өзі жомарт еді Осман сахаба. Одан да жомарт болып кетті ол кісі. Үшінші халифа. Қай қайсысын көрсеңіз де. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бір күн не деді? Атағандарын ортаға келіп тастаңдар, ана жақтан жау келе жатыр, елді қорғау керек, әскер жинау керек, оған қаражат керек деген еді. Абубәкір Сыдық әкеліп тастады, оқиғаны бәрі біледі ғой. Не үйіңе не қалдырдың ей Абубәкір деген еді, Алланы және елшісін қалдырдым деді. Не деген тәуекел? Не деген тәуекел? Ешнәрсе қалдырмады. Нөл деген сөз, нөлден бастаймын деген сөз. Ештерсе қалдырмадым деп отыр. Алла тағала дүниеге береке берсін деді. Сөйтіп Омар келіп тастады, Омар не қалдырдың үйіңде деген еді, тең жартысын қалдырдым деді. Ортасынан бөлгенде бәрін 100 мың теңге 50 мыңнан алып шықты деген сөзді бәрін тастады. Тең жартысын бір дүниесіне әкеліп тастады. Аллах тағала қалған дүниеңе береке берсін деді оған. Ол сұрады, Абубәкір не әкепті деген еді? Абубәкір бәрін әкепті деген еді, ол кісі өкініп қалды. Неге мен бәрін әкемедім деп та үйіне екінші бір риуаятта қайта барып үйіне қайтып әкеліп тастаған ол бәрін да, қалғандарын да әкеліп тастады. Абубәкір мен өзі не істеп жүрді ғой жаңағы, сөйтіп жоғары қарау керек та құлшылыққа келген кезде. Анаң қарағанда мен әлхамдулиллямын ғой деу емес, мына кісі секілді болу керекпін деу керек та. Мына кісі машалла құранды керемет оқиды, неге мен оқи алмаймын деген сияқты. Мына жаққа қарау керек, жоғары қарай. Ол кісі жоғары қарады да, қайда әкеліп тастады.